Армағайын ұлттық арнада ақпарат студияда Армангүл Тоқтамұрат. Бүгін жалпы ұлттық аза тұту күні. Қазақстандықтар коронавирус пандемиясының құрбаны болған азаматтарды еске алады. Түнгі сағат 12-де елордада орналасқан Қазақстанның бас байрағы төмен түсірілді. Сондай-ақ ақорданың маңдайшасындағы көк байрағымыз бен елдің барлық аймақтарындағы ғимараттарда көк ту түсірілді. Елде қалыптасқан ахуалға байланысты халыққа үндеу жолдаған президент Қасым-Жомарт Тоқаев: «Әр қазақ менің жалғызым» дегендей, әр азаматтың қазасы жүрегіме қатты батады. Сол үшін 13 шілдені ұлттық аза тұту күні деп жариялаймын деді. Мезгілсіз ажал құшқандарды еске алатын азалы күні салтанатты рәсімдер өтпейді, телерадиолар көңіл көтеретін және ойын-сауықты бағдарламаларды тоқтатады. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев вирустан көз жұмғандардың туыстары мен жақындарына көңіл айтты. Ол өз сөзінде Қазақстан бұрын-соңды болмаған күрделі ахуалмен бетпе-бет келгеніне тоқталып, қиындықты қоғам болып еңсеретінімізге сенім білдірді. Алапат дерт біздің адамдарымыздың өмірін қиып әкетуде. Бұл бәріміздің қабырғамызды қайыстырып отыр. Әрбір кісі өлімінің артында қара жамылған біраз адамның, әкелер мен аналардың, қыздарымыз бен ұлдарымыздың, дос-жарандарымыздың қайғы қасіреті тұр. Мезгілсіз қаза болғандардың туған туыстары мен жақындарына, қайғыларына ортақтасып көңіл айтамын. Біз береке бірлік пен тұтастықтың арқасында талай сынақтан сүрінбей өттік. Бұл қиындықты да ел болып еңсереміз деп сенемін. Індеттен көз жұмғандарды еске алуға арналған жалпы ұлттық азалы үнсіздік сағат 12-де өтеді. Осы уақытта мемлекет басшысы ақорданың алдында қайтыс болғандарды халықпен бірге еске алады. Сондай-ақ елдің әр өңірінде мемлекеттік қызметшілер төмен түсірілген ту алдына жиналады. Еске алуға дәрігерлер де қатысады. Бұдан өзге еліміздегі мешіттер мен медреселерде марқұмдардың рухына құран оқылып, ел амандығы үшін дұға жасалады. Шараны біздің арна 11:55-тен бастап тікелей эфирде көрсетеді. Аза тұту күнінде телеарнада ойын-сауық бағдарламалар мен жарнамалар болмайтынын тағы да еске сала кетейін. Өткен аптада Қазақстанда қауіпті инфекциядан 111 адам қайтыс болды. Осылайша кеселден көз жұмғандар саны 375-ке жетті. Тек соңғы тәулікте 1646 адам вирус жұқтырып, індеттің ілмегіне іліккендер саны 60 мыңға жуықтады. Ал жазылып шыққандардың қатарында 33814 адам бар. Коронавирус келгелі бергі соңғы 4 ай ел үшін сынақ кезеңіне айналды. Вирусты жұқтырғандар саны сәт санап көбейіп жатыр. Осыған байланысты президент Қасым-Жомарт Тоқаев құзырлы органдардың жұмысында қатаң сынаған болатын. Инфекция ел ішіне таралмай тұрып, одан сақтану мен тоқтау жолындағы қам-қарекет бастапқыда жаман болмады. Бірақ вирус өршіген сайын жағдайда күрделене түсті. Коронавирус алдымен Қытайдың құтын қашырды, кейін індетке еш шекара бөгет бола алмады. Әлемді дүрліктірді. Бізге бірден жеткен жоқ, бірақ бет алысы жаман еді. Билік аж оспарын жасап қамданып отырды. Арада 2 ай өткенде вирустың уыты Қазақстанға да шашылды. Бұл 13-ші наурыз еді. 4 азаматтың кеселге шалдыққаны хабарланды. Бұл пациенттер карантиндік стационарға жатқызылды. Барлық шаралар осы біздің бұрынғы бекітілген алгоритм бойынша енгізіліп жатыр. Екі күннен кейін төтенше жағдай жарияланды. Бір аптадан соң Алматы мен Елорда карантинге жабылды. Бір күнде қос мегаполисте бірдей тіркелгендер бір аптада 44-ке көбейді. Ахуал басқа өңірлерде де нашарлаған соң шектеу күшейтілді, қатаң карантин енгізілді. Бұл індеттің таралуын толық тоқтатпағанмен тежеді. Коронавирус лезде жұғады, халықты барынша оқшаулау арқылы вирус шынжыры үзіле бастады. Соны ескеріп, екі айдан кейін карантин шаралары жеңілдеді. Жұрт мұны басқаша түсінді. Бейғам болды, еркінсіп кеткендер де бар. Оның үстіне денсаулық сақтау министрлігінің болжамдары да расталмады. Індеттің таралуына қатысты есеп қисабы бірнеше рет өзгерді. Ведомствоаралық комиссияның жүктелген міндетті атқаруға шамасы жетпеді. Оны ашық айту керек. Министрліктің эпидемияның өршу ауқымы жөніндегі болжамдары да расталмады. Елде шектеу аяқталғаннан бер коронавирусты жұқтыру фактісі 7 есеге бірақ өсті. Бастапқыда инфекцияның таралуы тәулігіне ондаған деректің айналасында болса, сосын жүздеген, ал қазір мыңдаған жағдайға жетті. Бейғам жұрттан бөлек билікте ахуалды дер кезінде бағамдай алмай қалды. Басқаны былай қойғанда коронавируспен күрес үшін арнайы ашылған республикалық штабты міндетін толықтай орындай алмағанын президент те сынға алды. Әр жіберілген кемшілік әр адамның өмірімен өлшенуде. Өкініштісі, ресми мәлімет бойынша вирустан көз жұмғандардың саны қазір 375 адамға
жетті. Бірақ бұл сан үздіксіз өзгеріп жатыр. Себебі өлім жетім аз емес. Комиссия олардың неден қайтыс болғандарын зерттеп үлгермей жатыр. Сондықтан ақпарат енді күн сайын емес, аптасына бір рет қана жарияланады. Әр қазақ менің жалғызым дегендей, әр азаматымыздың қазасы менің жүрегіме қатты батады. Мынау алапат індет арамыздан талай асылдарымызды жұлып әкетуде. Бүгінде қара жамылып отырған азаматтардың қайғыларына ортақтасып, көңіл айтамын. Қалай дегенмен індеттің таралу қарқыны бәсеңдеген жоқ. Вирусқа шалдыққандардың саны 60 мыңға жуықтады. Енгізілген 14 күндік локдаунның бір жұмасы өтті. Нәтижесі осы аптаның соңында белгілі болады. Карантин талаптары күшейтілеме, әлде жұмсартыла ма, жағдайдың өрбуіне байланысты болмақ. Асима Нұрбайқызы, Бекбол Қожамқұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Я президент бұл індетті жеңу үшін уайым мен қайғыға батып еңсені түсірге болмайтынын айрықша атап өтті. Зиялы қауым өкілдері де осындай пікірді қуаттап отыр. Бүгінгі жалпы ұлттық аза тұту күнінде қоғам қайраткерлері мен ел ағалары қара жамылған отбасылардың қайғысына ортақ екенін жеткізді. Бисмиллахиррахманиррахим. Ардақты бауырлар, құрметті отандастарым, бүгінгі аза тұту күні әлемді жайлаған дертке байланысты мезгілсіз дүниеден өткен азаматтарымызға қабырғамыз қайыса отырып көңіл айтамын. Еліміз аман, жаратушы иеміз бәрімізге жар болғай. Бұл Алланың сынағы, бұдан да иншалла аман есен шығамыз. Бүгін бүкіл халық жаман дерттен қайтыс болған азаматтарды еске алып аза тұтуда. Қайғыларына ортақпыз. Жағдай оңай емес. Мемлекет те, халық та осы індетпен күресіп жатыр. Ары қарай да бар қаражатты тиімді пайдаланып, әр азаматтан медициналық көмекке қол жеткізілуін қамтамасыз етуіміз қажет. Облысымыздың өзінде облыс әкімінің орынбасары болып жүрген Бескемпер Сержан Исламұлы осы облыстың жаңағы мынау санэпидемстанция дейміз ғой, соны басқарып отырған анау Қайрат Баймұхамбет деген азаматтар, Бекен Асқарбекұлы деген азамат, енді Гүлжия Мақданова, солардың бәрі осылай кетіп жатыр. Әрбір қайғы жамылып отырған, осындай жақындарынан айырылған отбасылардың барлығына Алла сабыр берсін деген біледі. Бала шағалар аман болсын, қалған аман болсын. Дүниеден өткен бауырларымыз, таныс білістеріміз, зиялы қауым, білесіздер, өте көп дүниеден өтті азаматтар жанымызда, қасымызда ойнап күліп жүрген. Біз еш уақытта бұл азаматтарды ұмытпаймыз. Аза күні қайырлы болсын. Айта кетейік, бұл тәуелсіз Қазақстанның тарихындағы 9-шы ұлттық аза тұту күні. Алғаш рет аза тұту күні 2006 жылы жарияланды. 20 қыркүйекте Қарағанды облысы Ленин шахтасындағы жарылыстан 41 шахтер қаза тапқан еді. Екінші рет 2008 жылдың қаңтарында осы Қарағанды облысының Абай шахтасындағы жарылыстан 30 кенші мерт болды. 2013 жылы наурызда Алматы облысының Қызылағаш ауылын су басып 45 адам бақилық болды. Ал 2012 жылдың маусымында арқан керген оқиғасы орын алды. Шекара бекетінде шабуылдан 15 шекарашы қаза тапты. Сол жылдың 1990 айында ұлттық қауіпсіздік комитетіне тиесілі әскери ұшақ құлап 27 адам көз жұмды. Бір айдан соң 2013 жылдың қаңтарында Көкшетау-Алматы бағытындағы жолаушылар ұшағы апатқа ұшырады. 16 жолаушы мен 5 экипаж мүшесі қайтыс болды. Ақтөбеде болған лаңкестік оқиғадан 8 адам құрбан болды. Ал өткен жылдың 1990-да Алматы Нұрсұлтан бағытындағы жолаушылар ұшағы апатқа ұшырап 12 адам қаза тапқан еді.
Коронавирус ел ішіне еніп, жұртты алаңдата бастаған шақта жауапкершілік жүгі ең алдымен дәрігерлердің иығына түскені рас. Олар күні-түні ұйқы көрмей, отбасыны ұмытып, әр науқастың амандығы үшін бірнеше айдан бері күресіп келеді. COVID-19 індетін ауыздықтауға елдегі 3400-ге жуық дәрігер сырқатқа шалдықты. Бұл барша ақхалаттылардың 12%-ын құрайды. Солардың бірі Алматы қалалық психикалық сауықтыру орталығының бас дәрігері Сапар Рахменшеев. Вирусты жұқтырып, инфекциялық ауруханада ем алып шыққан соң ол бірден қызметіне қайта кіріскен. Өзгелердің амандығы қымбат деген дәрігер қол астында еңбек ететін медицина қызметкерлерінің көбі бірнеше айдан бері тіпті үйлеріне де бармағанын айтады. Медицина саласында істеп жатқан адамдар да кәдімгі адамдар ғой. Олардың да жанұясы бар, олардың да әке-шешесі бар, туған туысқандары бар. Оларды уайымдайды. Мен мысалы өзім бала шағам үшін қатты уайымдаймын. Осы жерде істеп жатқан әріптестерім үшін мен осылар ауырып қалмаса екен, осылар абыроймен шықса екен, осы күрестен, осы соғыстан аман-есен жеңіп шықса екен деп тілеп отырамыз. Пандемияға қарсы күресің алдыңғы шебінде жүген дәрігерлерге мемлекет тарапынан лайықты қолдау көрсетіліп келеді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев өз мәлімдемесінде дәрігерлер мен медицина қызметкерлеріне қосымша көмек берілетін айтып, үкіметке тапсырма берген еді. Осылайша індеттің негізгі ошағында жүрген 26 мыңнан астам медицина маманына үстемақы төлеу туралы шешім шығарылды. Қауіптілігі аса жоғары жансақтау бөлімі мен инфекциялық стационарларда еңбек ететін дәрігерлерге 850 мың теңге. Провизорлық стационарлар мен жедел жәрдем дәрігерлеріне 425 мың теңге төленді. Қауіптілігі орташа карантиндік стационардағы мамандар мен санитар дәрігерлерге 212 мың теңге көлемінде үстемақы тағайындалған еді. Түркістанға 2 тонна дәрі-дәрмек келді. Оның ішінде тұрғындар таппай жүрген парацетамол ғана емес, басқа да 136 түрлі антибиотик, қан сұйытылатын және тынсалу жолдарын емдеуге қажетті дәрілер бар. Препараттардың бұл партиясын қалалық әкімдік Алматыдан арнайы фармацевтикалық компаниядан 27 миллион теңгеге сатып әкелді. Бұдан бөлек облыс әкімдігі 500 миллион теңге бөлінгенін айтқанбыз. Өзбекстаннан келе жатқан жүк қазір шекарада кеденде тұр. Келесі аптада жетеді. Дәріханаларға таратылады. Бағаны қадағалайтын штаб құрылған. Аудан қала әкімдіктері дәріхана қожайындарымен меморандумға отырған. Оның ішінде меморандумда мына бағасын күрт көтермеу, денсаулық сақтау министрінің бұйрығы бойынша мына предельный деген бағалары бар, одан асырмау, одан кейін мына антибиотиктер тек қана дәрігерлердің рецептімен сатылады, және мына парацетамол, аспирин секілді дәрі-дәрмектер бір қолға екі упаковкадан көп сатылмайды. Қауіпті індеттен қорғанудың бір жолы мықты иммунитет. Ол үшін дұрыс тамақтану керек, құрамында дәрумені бол тағамдарды көбірек пайдаланған дұрыс дейді мамандар. Сондай жақсы оймен көтеріңгі көңілкі жаман аурудан сақтайды. Ең басы үрейге бой алдырмаған жөн. Капуста, сәбіз, одан кейін қызылша, помидор және қияр. Осыларды қазір жаңалар, осылардың бәрін жақсы жеуіміз керек. Ал егерде неден грецкий орех өте жақсы береді, иммунитетті күшейтеді. Одан кейін мына шымшықтың дәндері, асқабақтың дәндері соны жеу керек. Және таңертең су ішкен кезде судың ішіне таңертең мысалы куркума, қасықтың үштен бір ашқасықтан кішкентай куркума салсақ, ол да иммунитетті күшейтеді. Әр азамат өз денсаулығын ойлауы тиіс. Сақтық шаралары бойынша ең маңыздысы иммунитетті сақтау және көтеру. Қандай жағдай болса да түңілмеген дұрыс. Карантинмен қоса осы тұрғыда жеке бастың гигиенасын сақтағаны абзал. Әзірге осы келесі ақпараттар топтамасы 11:55-те болады. Бізбен бірге болыңыздар.